Бравл Старстың ең тупой ойыншысын көрмей видеоға лайк бас, өйткені әр лайк Ашонтиктің жаңа видео шығаруына мотивация. Әдеттегідей Бравл Старс ойнап жатып, бір біртүрлі ойыншыны кездестірдім. Оған достық жіберіп, румаға шақырдым. Сәлем, Ишакбас. Е, в смысле ишакбас? Енді неге Ишакбас деп тұр ғой? Ник деген кім еді? Салмаймын оны, оттай бересің. Е, онда сен пашончиксің. Окей, неге өз өзіңе гол саласың, бро, болды? Е, в смысле? Мен өзіме гол салмадым. А, тоқта, ол біздің ворота не? Иә. Көтіңсің. КВН-ға барсам, мынандай приколдармен. Бар келдің ғой кеше. Шын ба? Иә. Көтің сия. Гуччи флип флап тикин бакам пукын. Көтің сия деп. Е, маған дана салып берші, братишка, братан. Жоқ. Е, онда салмасаң, енді сенімен вообще сөйлеспеймін да. Осыдан кейін онда араласпай ақ қояйық, дана салмасаң. Е, жарайды, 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 салып беремін. Салып бересің ба дана? Жоқ. Ой, бля. Не үшін шақырдың мені вообще? Сенің қатты ойнайтыныңды көріп, дос жасайын дегем. Атың кім? Әбділқадір Фатих Сиқын ибн Дакул Дүкін Аббас Абид Ғази Бадыр Вағиз Маубас. Сенің атың ба? Жоқ. Онда айттым оны. Жай әңгіме болсын деп. Атың затыңа сай екен. Ишакбас. Окей, жасың қаншада? Кімнің? Сенің? Сенің? Жоқ, сенің. А, кімнің? Сенің, жасың қаншада? А, менің бе? Ұмытып қалдым. Құтты болсын. Ұмытып қалдым. Құтты болсын. Ишакбас, бір катка ойнайық. Давай, давай. Бассай каток. Бастың ғой. Баспадың? Бастым. Баспадың, Ишакбас. Не жаққа тиме? А, иә, бастым.